Assalamu alaikum dostlar. Sizlermen Sport Master kanalı. Bugün videoda Proteins Gainers sport тағамдарсыз салмақ қосуға арналған 3 маңызды кеңесті айтатын боламын. Достар, бұл маңызды кеңесті қайталап, сіздер салмақ қоса аласыздар. Яғни масса жинай аласыздар. Достар, астында подписация деген кнопка бар, соны басып кетеміз. Өйткені бұл каналда сіздерге арналған пайдалы кеңестер мен әртүрлі жаттығулар бар. Ал ендеше біз видеомызды бастайық. Достар, салмақ қосуға арналған бірінші кеңес ол жаттығу. Яғни сіз тамақты ішіп-ішіп жаттығу жасамасаңыз, сізге масса қосылмайды, ол тез қорытылып кетеді. Яғни ол ең артында қарынға айналады. Ал сіз жаттығуды қарқынды түрде жасап, тамақты мол түрде ішсеңіз, сізге жақсы салмақ, жақсы масса қосылады. Достар, және де жаттығу жасағанда күнара жасаңыздар. Мысалы, бір күн жасап, бір күн екінші күн демалыңыздар. Жаттығу күнде екі мезгіл болу керек. Таңертең, кешке. Сосын достар, сізге кардио арттау жаттығуларын жасау болмайды. Ол сізді арттатып жібереді. Достар, сосын тренировка істегенде сіз бір белгісіз салмақпен жасаған кезде, яғни беліңізде бір 15-20 кг байлап, брусья турник істесеңіз, сізге жақсы салмақ қосылады. Және массаңыз жақсы қарқынды түрде өседі. Салмақ қосуға арналған екінші кеңес ол тамақтану. Яғни кейбір адамдар мені сұрайды. Тамақ ішем-ішем, бірақ салмақ қосамаймын деп. Ол адам, яғни ол адам ақуызы бар тамақтарды аз тұтынады. Мысалы, ақуызы бар тамақтар. Жұмыртқа, ет, сүзбе, ірімшік, айран, сондай тағамдар. Бұл тағамдар тренировканың алдында, либо тренировкадан кейін ішіп, қоректенсеңіздер, сізге салмақ та, масса да жақсы қосылады. Ал егер сіз ондай тағамды жемей, жай тамақ ішіп жүре берсеңіздер, масса қосылмайды. Достар, біздің үшінші ең маңызды кеңес ол ұйқы. Яғни сіз ұйықтасаңыз, денеңіз өз қалпына келеді. Мысалы, сіз тренировка істейсіз, одан 7-8 сағат ұйықтап, ертеңінде денеңіз восстанавливаться етеді. Сол кезде сізге жақсы масса қосылады. Ал егер сіздің ұйқыңыз дұрыс қанбай, дұрыс тренировка дұрыс жасамай жүрсеңіз, масса өмір қосылмайды. Мысалы, масса үшін ұйқыңыз кем дегенде 7-8 сағат ұйықтауыңыз керек. Тыныш бөлмеде кем дегенде 7-8 сағат. Бұны ескеріңіздер. Сосын сіздер ұйықтағанда денеңізде бұлшықеттер восстанавливаться етіп қалпына келеді. Одан кейін сізге жақсы масса қосылады. Досым, осымен біздің видеомыз аяқталды. Бұл кеңестерді пайдаланып, сендер салмақ, яғни масса жиналасың деген ойдамын. Достар, менің каналыма міндетті түрде жазылыңыздар. Өйткені бұл каналда сіздер пайдалы кеңестер мен әртүрлі жаттығулар таба аласыңдар. Астында подписация кнопка мен колокольчик бар, соны басып кетеміз. Сосын астында комментарий жазатын жер бар, соған келесі видеоның тақырыбын жазып кетемін. Мен сіздің келесі видеоның тақырыбын сол тақырыпта шығаруым мүмкін. Достар, мен шетте Instagram парақшам тұрады. Сол Instagram парақшама жазып кетемін. Өйткені ол Instagram парақшада мен жақсы посттар мен жақсы видеолар шығарып тұрамын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар, достар.